Е, жындысың ба, е? Е, өлейін деп қалдық қой мына жерде. Е, біреуден көргенде өзі ғой шошаңдап жүріп қуақ қалған. Е, кімнің әні мынау? Кімнің әні? Өз әніне шалынып жүр ғой. Дұрыстап қоймайсыңдар ма, е? Е, халыққа менің әнім вообще керек емес қой негізі. Әңгімем қызық қой бұларға, айналайын. Алматы қалайсыздар, е? Е, Алматы, е, немене бәле, кеше ғана Тәжікстанда жеке концертімді бердім, е? Мынандай шапалақ болған жоқ, е? Е, ойнап айтам, барған жоқпын Тәжікстанға. Ойбай, е, е, Заттыбек қалайсың, е? Е, жағдай жақсы ма? Денсаулықтар қалай? Не жаңалық, не істеп жатсыңдар? Е, мен саған ренжулім не? Е, өткенде Алматыда өлтіріп тұрып Республика сарайында 50 жас концертімді бердім, е? Е, анау тұрған шынымен теңгеле алмадың ғой сен, е? Е, не болды сонша келмей, е? Жоқ, негізі мен... Е, айтшы, не үшін келмедің, е? Жоқ, негізі Е, кісі болып кеттің ба? Е, айтсай, не үшін келмедің, е? Жоқ, негізі Е, ақшаң көбейіп кетті ма, е? Е, айтсай, не үшін келмедің? Е, ағарып кеттің ба? Е, не үшін келмедің? Айтса, е. Е, кісі болып кеттің ба? Айтса, е. Е, айтшы, не үшін келмедің, е? Е, айтпай қойшы сен, е, вообще. Мынау қызық, е, айтшы, айтшы деп айтқызбайды екен өзі. Ойбай, е, Қажеке, қалайсыздар, е? Аман есен жағдайлар, денсаулықтар бәрі аман. Не жаңалық, не істеп жатсыздар? Е, көрмегелі көп айдың жүзі болды. Е, сағынып қалдым. Уайымдама, саған бәрі сөйлеткізбейді ол. Қалайсыздар, бәрі аман. Не болды, бірдеңе айтайын деп тұрсыз ба? Болдың ба сөйлеп? Болдым ғой. Не ғой, айтайын деген мына бүйтіп, сен де Нұрлан бүйтіп алдын қара, сен Нұрлансың да алдынан қарасаң. Бүйтіп артынан қарасаң, Нұржамалсың ғой, сен білесің ба? Е, не әңгіме мынау, Қажеке? Е, Нұржамал несі? Болды, болды, кешір айналайын. Әзіл ғой, әзіл, кешір. Нұржамал емес, Гүлжамалсың ғой. Е, мына Амантай қажы деген атыңызға сай ма мына әңгіме? Е, өткенде бар ғой, жұма намаздан шыққам, Қажеке. Жұма намаздан шығып келе жатқан жерден ше, сосын айтам, я. Не болды күні? Е, е, Боражан, е, е, немене бәле сен, е, е, түрің Абай бегеден аумай қалыпты ғой. Абай. Абай бегей дейді. Абай, Абай бегей кім еді? Е, Абай тыл. Бір жерінен жел шығып жатыр ма? Жөтеліп жатыр ма, күліп жатыр ма өзі? Ойбай, е, Боря. Ойбай. Е, немене бәле? Түрің немене бәле болып кеткен? Е, Боря, сен келсе, е, менің кафеме келсе сен, е, е, алдыңнан сорпа шашып күтіп аламын сені, е. Күрекпен аузыңа палау тығып, артыңнан кетіп бара жатқан кезде самсамен атқылап шығарып саламын ғой. Соның бәрін адам жағып берсең болмай ма былай? Өмір құратын. Е, Боря, е, айтпақшы, анау карантинде бар ғой, бәріміз сен сияқты болып қалдық қой почти. Е, тойға барайын десек той жоқ, е, концертке барайын десек концерт жоқ. Е, ана композиторский әндеріміздің бәрін OLX-ке салып сатып кеттік қой. OLX деген не еді ол? Е, қойшы сен де. Е, ана сенің досың бар еді ғой қасыңда. Сергей ма? Е, жоқ, анау кішкене Қуат. Е, Қуат Найман ба? Қойшы. Е, Найман, е, анау Қайда жүрсің, арманым арыстағы? Е, жан жолдасың, жан жолдасың Жико деген бар еді ғой сенің. Е, Жико ма? Естімедің ба Жиконы? Жоқ. Не болды? Тыныштыққа? Жико, соны мен де естімедім, не болды екен соған? Хабарсыз кетті сол бұл. Боря! Бір жерден дауыс шықты ма? Жико? Боря! Жико! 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 Не теряйте друг друга, если потеряли, ищите всегда. Боря! Жико! Боря! Жико! Боря! Жико! Е, басқа әңгіме жоқ па сендерде? Немене бәлем бұл, е? Айта алмай жатырмын ғой. Уа, ассалаумағалейкумдер. Қалай сондай, Заттыбек? Жақсы. Амансың ба? Жақсы болды. Денсаулық қалай? Жақсы. Нұрлан 50 жасында неге келмедің? Жоқ, негізіме бар. Көтеріп кеттің ба? Жоқ, негізіме. Ағарып кеттің ба? Жұлдыз болып кеттің ба? Жоқ, негізіме барайын. Айтпай қойшы. Уа, аманшыға. Ассалаумағалейкум, қалай жағдай? Денсаулық қалай? Немен нәшөшкімен шығып кеткенсің ба үйден? Үйіңе бармағанға біраз болған ау деймін. Уай! Жалбыр шаш! Е, қойшы, е, сен де жалбыр шаш болыпсың ғой, егізім болыпсың ғой менің. Е. Менікі просто сенікі жолмаған варианты ғой. Не болған анаған? Мотоциклмен келдім ғой. Е, өлтіреді, мотоцикл. Қатыра. Е, емделші! Өзім жеңіл жүргенде жұтып кетемін. Кор емессің ба әйтеуір?